Ұлыбританияда індет қайта өршіді. Біріккен корольдіктің құрамындағы Англия және Уэльс елдерінде соңғы уақытта ковидтен қайтыс болғандар саны артып отыр. Елге коронавирустың жаңа толқыны келуі мүмкін деген қауіп бар. Бізбен байланысқа шыққаны Туманды Альбиондағы тілшіміз Марина Бекенова тақырыпты толықтырсын. Марина, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Гүлназ. Я ұлттық статистика басқармасының деректеріне сәйкес, соңғы уақытта ковидтен 400-ге жуық кісі өлімі тіркелген. Яғни алдыңғы апталармен салыстырғанда 40%-ға көп. Бұл инфекциялардың қазіргі толқыны өлім жітімнің көбеюіне әкелу мүмкін дегенді білдіреді, дейді мамандар. Деректерге жүгінсек, Ұлыбритания бойынша вирус жұқтырғандардың саны 3 есеге артып, 1,7 миллион адамға жеткен. Денсаулық сақтау мамандары ковидке қыстағы тымау ауруы қосылып, ауруханаларда орын болмай қалуы мүмкін деп дабыл қағуда. Ковидке байланысты қарбаласқа толы жаз мезгілінен кейін грипп ауруы өршейтін уақыт келе жатыр. Бұған денсаулық сақтау қызметінде мамандардың жетіспеушілігін қосыңыз. Сондықтан қиын кезеңдерге дайын болуымыз керек. Ауруханаларға салмақ түспеу үшін шұғыл әрекет ететін арнайы топтар жасақталып жатыр. Олар жедел жәрдеммен жетіп, үйде ғана көмек көрсетеді. Қарттар үйлерінде де медицина қызметкерлері үшін мамандандырылған арнайы орталықтар ұйымдастырылмақ. Бұл жобаларға үкімет 500 миллион стерлинг фунтын бөледі. Оған қоса науқастар қосымша 100 мың төсек орынмен қамтамасыз етілмек. Дәрігердің бақылауындағы науқастарға 2500 виртуалды палата ашылады. Студия. Ақпаратыңызға рахмет, Марина.